күн оқырмандар, Төрші мамыр Ұлы Отан соғысы күні осыған орай сіздердің назарларыңызға Ұлы Отан соғысының ардагері Жұнысы Сұлтан, немересі Сұлтан Ризабек, менің атам Ұлы Отан соғысының ардагері тақырыбында естеліктерін ұсынады. Менің атам Ұлы Отан соғысының ардагері Жұнысы Сұлтан. Көп жыл бұрын Германияның астанасы Берлиннің іргесінде қатал ұрыс жүріп жатты. Менің атам Жүнісі Сұлтан жас жауынгер, қатардағы ең қызу орында, Қызыл армияның алдыңғы отрядтарында болды. Бірақ амал не? Атама бұл ұрысты аяқтауға сәті түспеді. Ол Берлинге 9 шақырым қалғанда ауыр жарақат алып, тікелей ұрыс алаңын госпитальге жіберілгендіктен қаланы алуға онсыз өтті. Менің атам бұрынғы Куйбышев ауданы Алға ауылында шаруа отбасында 1925 жылы дүниеге келген. Оның балалық шағы жеңіл болмады. Ата-анасы есінде жоқ. Соғыс басталардан көп жыл бұрын қаза тапқан. Атам үлкен ағасы Раши және апасы Рахилямен әкесінің інісінің қолында тәрбиеленеді. Соғыстың алғашқы күндері ағасы майданға кетті. Көп ұзамай оның қайтқаны туралы қара қағаз келді. Бірақ көп ұзамай 1942 жылы 17 жасар атамды армияға шақырып әкетті. Бірде атам өз естелігінде, түнде бізді әскери шылыңға отырғызып алып жөнелді, ал қайда алып бара жатқанын біздің өзіміз де білмедік. Бір-екі күннен кейін әлде бір орманның жанында түсіріп, біздің алдымызға бір төбе киімдер қойды және киінуге бұйырды. Сонан соң сапқа тұрғызып алып кетті, деп еске алатын. Сол минуттерден бастап атамның ауыр да қатал болған жауынгерлік жолы басталды. 3-ші Беларус майданының 13-ші дивизиясының құрамында жаяу әскер болды. Соғыстың 4 жыл ішінде Ресейде, Чехословакияда, Австрияда, Германияда болуына тура келді. Вена, Прага, Будапешт сияқты қалаларды азат етісті. Атам жауынгерлік ерлігі үшін 3-ші дәрежелі Ұлы Отан соғысы орденімен, ерлігі үшін Германияны жеңгені үшін медальдермен, маршал Жуковтың және көптеген басқа юбилейлік медальдермен марапатталған.